сағынысым. Бірінге қалай ғана сыялады. Ұстазым менің қамқорым еді. Балыған асып өнерген сүрегімді қан өзіңнің арқан биікке сұқсам егер де. Алған шықты бүгін қолын болға. Қанша жол қиялдаған даттан манам. Ұстазым менің қамқорым еді. Балыған асып өнерген сүрегімді қан өзіңнің арқан биікке. Сындап көкірегіңе жия білдің. Аттаған қадамдарың құтты болғай. Сәттілік тілеп саған қала берді. Бұшап қолды сыныфларымыз, нече күнке үйіміздамыз. Ота онам білін біргеміз, лекен ұста сізні соғындик. Аса бенгез бұзып дамбадам, шоғлик қылып қаддан осайқам. Олақ сізге берер кәнчідам, ұста сізні жыда соғындик. Білім берім Doldum demeyen asabları bulat metinden. Siz üyde ham olmayap sizden. Ustasını cüda sağındik. Sizsiz dersler ötmeyapdı söz. Başka ne yok begona oğuz. Hiç kan kesil vurmayın heydumuz. Ustasını cüda sağındik. Қанчада кешкен біз деп, айбымызны бекіткен қадеп. Отырыпмыз пұшаймон еп,
ustasını juda sog'indi. Dars o'qitmoq ko'p mushkul ekan. Onam xorgan, otam charchagan. Hamma zahmat bir sizda ekan. Ustasını juda sog'indi. Bilim berib doldim demagan asablari polat metindan siz uyda ham olmayapsizdam ustozni juda sog'indik sizsiz darslar o'tmayapti siz boshqa nigoh begona ovoz hech ham kesil bo'lmang iltimos ustozni juda sog'indik olmayapsizdam ustozni juda sog'indik sizsiz darslar o'tmayapti siz boshqa nigoh begona ovoz hech ham kesil bo'lmang iltimos ustozni juda sog'indik til uchida ekan ranjingiz mehringizcha ummonu dengiz qadringizni bilmabman esiz ustoz sizni juda sog'indik Dargayda maqtamayın Sözümde sağındımdan baslamayın Baxtlı balalıqtı Eske salgan Törkünüm tördegi Ağ sarayım Asıqıp şalapala Şay işkenim Esimde yerde turup Qar keşkenim Mektebim kuşağında Bala bolduk, bilindip gergende yer jetkenim.
Kuyaşsan yoluma nurundu şaşkan. Özün sen bilimimnin esigin aşkan. Ustazımsız edip dünyada Қалайсыздар оқушылар, жақсы келдіңіз бе? Некей, биылғы оқу жылын сам жұма қонайын деп тұрыпты, 25 май шамаласып қалды, е? Бүгін, некей, 23 май. Қандай сабақ болады әзір? Оқу сабағын басылай. Бұл әйтшік меді? Мен. Яқшы, отырың. Класта кім жоқ? Олып. Фамилия ма, фамилия? Балтабаева Жасмина? Мен. Кенжеғұлба Тумарис. Эмат Әділбек. Кенесбай Сүнетбай. Қадырберген Айдана. Бар. Мұратбай Дәуран. Саладдинов Жасырбек. Сәтбай Азамат. Тұрғанбай Әділбек. Әзізбек. Үсенбай Гүлдана. Оразбай Жахангер. Классымыздың бәрі толық екен, иә? Болады. Неке, бүгін енді қазір оқу сабағын басылаймыз. Бүгін нешінші май? 23 май. 23 май. Бүгін 23 май. Темамыз не? Сарлап. Өтілген темаларды тақырарлау. Темаларды тақырарлау. Өтілген темаларды тақырарлау. Неке бүгін өтілген темаларды тақырарлау деген деп өтеміз. Өтілген темалардан қайсы темаларды өттіққан екен оқушылар? Кім айтады? Білімдер байрамы. Білімдер байрамынан қандай сұрауларымыз бар? Кім сұрау береді? Сұрау. Кім айтады қанекей? Айт қане? Сізде білімдер байрамын қалай өткердіңіз? Қане, сұрауға жауап кім береді? Сұрауға жауап. Білімдер байрамын қалай өткердік? Сізде білімдер байрамын жақсы үйре өткердік. Мектепте не аламыз біздер? Білім. Және? Ақыл. Білім, тәрбие. Білім, тәрбие, ақыл. Ұстазымызды? Бір-біреуді? Білім. Құрметлеуді үйренеміз, е? Айланд кегенде бәрі білімнен келіп шығады. Білімің болмаса, не болады? Бір-біреуді сыйлауды да білмейсің.
кітапты оқуды да білмейсең, е? Ал мұғалімдерді құрметтеуді де білмейсең, айналаңа келгенде барлығы білімге байланысты болып кетеді екен. Және кім сұрап береді? Және өтілген қандай өтілген темаларымыз бар еді? Білім қосығы. Білім қосығы. Білім қосығынан кім айтып береді бір көпетін? Дәуірін айтып бер. Білім сөйлер тілімсе, жанашқа үнімсе, тірішілік нанасы, жарқалған күнімсе. Маладес. Және Тумарис, білім аққында, білім қосығынан? Білім сөйлеп өшпейді, елге қызмет істейді, тұрмысымда көрдім мен сенсіз күнім кешпейді. Маладес. Гүлдана, қанекей? Маладес. Және Азизбек айтасаң ба? Маладес. Айдана? Терең білім алғалы, толқырдым мен ортаны, көтерілдім мәртебем, білімім сен арқалы. Маладес, әнекей, білім хақында Жасмина да айтқысы келіп отыр екен. Жамбы деп көзіміз, ойламасаң гүлі деп көзіміз, мілжан шапетілген сұлу шырайын, нұрлап тұрған көз боламыз өзіміз. Маладес, әнекей, біздің оқушылар, әнекей, білім хақында жүді жақсы тақмақларды білеткен, е? Тақмақларды жақсы ядылып алған екеміз. Және жаз хақында кім біледі? Біздер енді демалысқа шық кете жақсы, е? Жаз хақында. Жазда не аламыз біздер? Қашан демалысқа шығамыз екен? 25 майда сабағымызды жұмақлап, кітапларымызды тапсырып не аламыз? Жазғы демалысқа шық кете екеміз, е? Жазғы демалысқа не істейміз біздер? Не істейміз жазғы демалысқа? Ертеклерді оқиымыз, әдеби кітаплар оқиымыз. Және не істейміз? Ата-анамызға жәрдем береміз. Және? Және не аламыз? Демалу орынларына барамыз. Демалу орынларына барамыз. Ағайындарымыздың үйлеріне ата-аналарымызбен бірге келіпте? Қыдырамыз демалыстың уағында біздер 9 ай оқуда жүріп, еш жаққа бара алмадық, қыдыра алмадық. Енді демалыста не аламыз? Парклерге демалу орындарына. Қандай және қандай қосықларды білеміз? Мұғалім ұстазым қосығын білеміз. Онда сол мұғалім ұстазым қосығын қайке айтып берейік балалар. Оқушыларым барлығы өтілген темаларды жақсы оқып, біліп алған екен. Некей, бүгін өтілген темаларымызды тәкірлау сабағын өттік, е? Осының менен осы оқу сабағын еламыз? Жұмақлайды кен біз. Некей, өтілген темаларымыздың барлығын ядымызға түсіріп алдық. Сонымен оқу сабағы жұмақланды. Некей, оқушылар, енді үшінші сабағымыз басылаймыз. Үшінші сабақта қайсы пәнді өтеміз? Математика пәнін өтеткеміз. Математикадан онда әзір сабағымыз басылаймыз. Тема қандай екен? Бөлу әмелерін орынлау, е? Бөлу әмелерін орынлау. Thank you.
болу бөлү әмелләрен орынлау. Бөлү әмелләрен орынлағанда біздер бірінші рет не білуіміз керек? Бірінші, ең бірінші рет қосу, алу, көбейту әмелләрін жақсылап біліп алуымыз керек. Сонан кейін барып біздер бөлу әмелләрін яламыз, үйреніп басылаймыз. Һәмме вакытта бөлүүді білу үшін не алуымыз керек? Көбейту әмелін жақсы біліп алуымыз керек. Қанекей, онда бөлу әмелдерін орынлау үшін кім тақтаға шығып сол бөлуді көрсетіп береді? Қандай да бір санды бөліп көрсетіп береді? Қанекей, әзиз тақтаға шық. Мысал үшін нешені білеміз? 56-ны 2-ге бөлемен дейді. 56 бөлу 2. Не қыламыз? 2-ден береміз 4 болады. Айтын елі. 2-ден берсек, 2 көбейтіп 2-міз не болады кен? 4 болады кен. Енді не қыламыз? 5-ден 4-ті аламыз. Ал, несін қойын еге? 1 қалады кен. 1 не қылады? 2-ге 7-дейді не қыламыз? 6-ны әкеліп береткеміз. 16 болды. Не қыламыз енді? 16-ның ішінде 2? 8. 8 көбейтіп 2-міз неше болады кен? 16 болады кен. Аласан көбейтіпіміз. Есап неше шықты? 28 шықты. 56-ны 2-ге бөлсек неше болады кен? 28 болады кен. Әзізбек жақсы орынлады ма? Дұрыс орынлады ма? Әзіз баламызға неше қоямыз? 5 бақасын қоямыз. Әзізбек баламыз бұрыннан өзі математика сабағынан жүдә жақсы біледі. Көбейтуге қызығып, көбейтулердің барлығын жақсы біліп, онда оқушыларға сұрау береміз. Көбейту бойынша берек, я? Гүлдана, қанекей түрге? 9 көбейту 7 неше болады екен? 63 болады екен. Дұрыс айтты ма? Ауа! Бәрекелла, әнеке, Күлдана қызымыз дұрыс айтты. Отыр. Тумарис қызымыз тұргенсің, қанеке? 5 көбейту 5. 25. 25 дейді. Дұрыс па? Ауа! Бәрекелла, дұрыс. Азамат тұргеледі. 3 көбейту 5-іміз неше болады? 15 дейді. Дұрыс па? Ауа! Әнеке, дұрыс айтты. Мен балаларының бәрлігіне жақсы біледі. Әділбек не қылады екен, қанеке? 9 көбейту 8. 72 дейді. Дұрыс па? Ауа! Дұрыс, отыр онда. 25-ті 5-ке бөлсек нешеден тиеді? 3. Міне қайта отырмын. Яқшы. Онда жасыр, саған қайтадан сұрау беріледі. 30-ді 3-ке бөлеміз. 10. Дұрыс па? Ауа! Дұрыс, әнеке, молодец. Отыр, Айдана қызымыз не қылады екен? Сұрау? 6 көбейту 7. 6 көбейту 7, 42. Аха, отыр. 2 көбейту 5. 2 көбейту 5. 10. 10. 7 көбейту 8. 7 көбейту 8, 56. Дұрыс па? Ауа! Дұрыс екен, әнеке, бәрекелла. Әзізбек? 7 көбейту 9. 63. 63, дұрыс. Дәуран? 8 көбейту 5. 40. 40. 8 көбейту 6, Жахангер. 30. 30 дейді. Дұрыс па? 8 көбейту 6. 48. Не қылды? Жахангер азымас. Неке ұсының менен математика сабағын. Дұрсан, отырса? Математика сабағын жұмақлаймыз. Не қылдық? Бөлу әмелдерін орлау. Жұмысын не қылдық? Түсініп алдық па? Түсініп алдық. Ұсының мен математика сабағын жұмақлап қоямыз бүгін неке. Әнеке, енді бүгінгі 300 сабақтан кейін не қыламыз? Біздердің питаниемізден келді неке. Питанилеріміз не қыламыз? Қазір жеп аламыз. Қоңырау болып басланды. Көмектесіп жіберейін. Не? Түсімен. Неке, әзір қоңыраудың уағында не қыламыз? Үсіп кетанилерімізді жеп алат кен біз.
На коробку снапки дверь. На. Аники. Жылдар жұмақласып келіп қалды мінекей классымыздың әмі оқушылары, оқушы балаларым, қызларым бәрліғіне жақсы оқып, сабақлардан қалмай қатынасып, мінекей менің абырайымды көтеріп, менің сонша еткен минетімді жарыққа шығарып, мінекей осы дәрежеге жетісті. Мысал үшін мінекей менің Мұратбаев Дәуренбек. Дәуренбек баламыз мінекей өз сабағынан жақсы оқыды, бес бақаларына алды, өзі әдепті, тәртіпті, ата-анасының айтқанын һәм ұстаздарының айтқанын қылып, мінекей 4-ші класқа келіп, 4-ші класымыздан жұмақлап атырыпты. Мінекей Мұратбаев Дәуренбек баламызға рахметтер айтамыз. Мінекей отыр енді Оразбаев Жахангер баламыз. Мінекей Жахангер баламыздан жүді жақсы оқыды, сабақларынан ата-анасына жәрдем берді. Оқушыларға бір-біреуге дос арттырды, мінекей бір-біреуменен. Рахмет, мінекей, рахмет. Сүннет баламыз, мінекей, Сүннетбай баламыз, мінекей, жүді жақсы бұл баламса. Оқулардан қалмай қатынасты, кітаплардан жақсы оқыды сабақлардан. Математика сабағынан көбейту бөлу әмелерін жақсы білді. Әзізбек баламыз бұл жүді жақсы. Жазба жұмыслардан жақсы жазып, мінекей өзін класта жүді жоғары көрсетіп, рахмет баламызға, бұл баламызға да әме сабақларынан жақсы оқыды. Айдана қызымызға мінекей жүді жақсы оқыды. Я сабақлардан мінекей үйінде апасына жүді жәрдемші қыз болып, һәм менің көзіме түсіп, мектепте де, ауылда, үйлерде де көзге түсіп, жақсы оқып, тіл алғыш қызымыз бол. Мінекей Жасмина қызымыз, мінекей Жасмина қызымсам жүді әдепті қыз, мінекей сабақларынан біліп, ата-анасының айтқанын қылып, класта өзінің қандай екендігін көрсетіп, өзін жақсы тұтып білді. Рахмет Жасмина қызымызға да. Мынау Үсенбаева Гүлдана қызымыз. Гүлдана қызымыз менің оң қолым болып, класымызда актив оқушымыз болды. Рахмет Гүлдана қызымызға да. Әме сабақларынан бес бақаларына оқыды. Үйінде де жүді жақсы үлгі көрсетіп жүріпті үкелеріне. Тумарис қызымыз мінекей. Тумарис қызымсам жүді жақсы сабақларынан жақсы оқыды. Тумарис қызымызға да рахмет. Азамат мінекей. Азамат баламсам жақсы жүді тіл алғыш, өзі айтқанды қылады, сабақларынан қалмай қатынасып, мінекей өзін көрсетіп, кейінгі оқушыларға, кейінгі класстардың оқушыларына үлгі көрсеткендей балалар мінекей отыр. Әділбек баламыз мінекей. Әділбек баламыз жүді жақсы бала бұл. Бұл бала жүді ақылы, тіл алғыш, мұғалімнің де айтқанын қылады, сабақларынан жақсы оқиды. Қайсы сабақ болса да барлық сабақтан жақсы жауапкерді білген баламыз мінекей. Жасур баламыз мінекей. Жасур баламыз бұл да жүді жақсы оқушымыз мінекей. Өзі жүді өзін жақсы көрсетіп, таза жүріп мінекей, мұғалімдердің айтқанын қылып, сабақлардан жақсы бағаларға оқып, 4-ші класты мінекей жұмақлап атырыпты. Рахмет Жасур баламызға да. Мен әме оқушыларымды жүді жақсы көремен отыр. Мінекей барлығы да жақсы оқыды, жақсы тәрбие алды, білімді болып, мінекей 5-ші класқа өтіп атырыпты. Әме сабақларынан 5 бағаларына оқыды. Арасында енді айырмалары болады, 4 алатын оқушыларымсан бар. Оны енді барлығы да жақсы, бірақ тәртібі де жақсы, білімі де жақсы. Ешқайсысы бірақ оқудан қалмай қатынасты. Ал оқушылар, мінекей енді 2-ші сабағымыз басылаймыз. 2-ші сабағымыз қандай сабақ еді? Табиат тану сабағы еді. Табиат тануда біздер қазір сіздерменен мына кітапханада сол кітаптың ішінде қандай нелердің бар екенін, табиатқа байланысты әрбір нәрсені үйреніп алуымыз керек. Себебі табиат не қылады? Табиат бізді қорғайды. Біз табиатты қорғаймыз. Табиат дегеніміз не өе? Біздердің жасап қатырған орталығымыз табиат деп аталады. Табиатта қандай нелер бар екен? Жанлы һәм жансыз затлар бар екен. Хайуанлар, ябымаса, қандай да бір нелер? Хәр бір нені
үйреніп барымыз керек. Қазір сіздердің алдыңызға һәр біріңізге кітаптар беріп қойыппын. Кітаптан біз не қыламыз? Сол кітапты оқып, біз табиғатқа байланысты һәр түрлі темаларды оқып аламыз. Мысал үшін, ертегі оқысақ та, ерте кітап оқысақ та, сана сезімімізді өсіреміз. Көплеген ертеклерді не қыламыз? Біліп аламыз, я? Тақма оқысақ та сондай тақмақларды біліп аламыз. Сол осы кітапханада һәр күні біздер не қыламыз? Һәр түрлі қызықлы кітаптар, я? Қызықлы кітаптар оқимыз. Һәр неге байланысты, һәр бір пәнге байланысты не қыламыз? Біздер кітапты оқып, біліп, білімімізді асырамыз, я? Мысал үшін, кім сұрау береді? Табиғат бойынша кім сұрау береді, қанеке? Жасыр түрге сұрау бер. Табиғат нешеге бөлінеді? Табиғат нешеге бөлінеді дейді? Кім айтады? Екіге. Әзізбек айтсын, қанеке? Екіге дейді. Жанлы һәм жансыз болып екіге. Жанлы һәм жансыз болып екіге бөлінеткен. Дұрыс па? Жүдә бәрәкәлләм, неке. Балаларымыз табиғат хақында да біліп алған екен. Ал, Дәуран, табиғат дегеніміз не? Табиғат дегеніміз не? Кім айтады? Табиғат дегеніміз не? Кім айтады? Табиғат дегеніміз не? Кім айтады? Кім айтады? Айдана? Табиғат дегеніміз не? Табиғат дегеніміз. Бұл? Бұл жасап атырған. Жасап атырған үлкенімізді табиғат деп. Жасап атырған үлкенімізді, яғни айтқанда жасап атырған орталығымызды бұл табиғат деп айтамыз. Тереклер, мысал үшін тереклер, хайуанлар, өсімдіктер, бұлардың барлығы не келеді? Кіреді табиғатқа. Жауынлар, қияш, жер, аспан, барлығы не? Бұлардың барлығы не? Табиғатқа кіреді екен, мінекей. Ауа, мінекей. Бұлар жауын жауған жағдайда не қыламыз? Қар жауын жауған жағдайда да не? Бұлар не? Табиғатқа кіреді, иә? Жауын жауғанда не болады мысал үшін? Жауын. Жерлер батпақ болады. Жауын жауса жерлер батпақ болады, ағаланады жерлер, иә? Өздеріміз тыңам не? Сыртқа шықсақ үстілеріміз ағаланады. Бұл жауын не қылады? Жерді жерге не қылады? Жағады, иә? Жерлеріміз оянып, өсімдіктеріміз жақсы өсе бастайды, мінекей. Мінекей бүгінгі сабағымыз, мінекей табиғат сабағына, мінекей табиғат хақында сіздерге көп нәрселерді айтып өттік. Осының менен табиғат сабағын не қыламыз? Шумақлаймыз, мінекей. Ал мінекей оқушылар, бүгін мінекей 4-ші класстан шумақлауға жеттік. Мінекей бүгін енді біздердің соңғы қоңырау қош, сүйкілі, бастауыш атамасындағы байрамымызды өткереміз, мінекей. Неке соған, неке бәріңізге мынандай пікіруші деген нені лентаны беріп шығаман. Өздеріңіз әстен қыстырып нете берің ма? Ой-ой-ой-ой, мен жасыр атым. Әзіз ма? Мінеке. Өздеріңізге әстен үндіре берің, яқшы ма? Әстен үндіре берің. Енді бұны түгіміз керек. Бұлардың несін үйінің. Үлгеншек болса жүді мақыл еді. Кеше мен не қысам бәрі ұмытып кеткен. Жасыр әкеген бірақ. Жасырдың әхән үлгеншегі бар. Мынау не? Мынадай болады. Дұрыс. Өткен тарифлер.
şey kasıplerge ustaz mualim mile uni Assalamu alaikum men menin familiyam Genjigulova Tumali men 2-nji klassga 2020-da keldim. Mine muallim muallim keldi. Shayda muallim uzoqva Shayda ko'r. U muallim man ko'p yoz ne kitoblarni o'qitdi, harflarni berdi. Muallimga rahmat. Assalomu alaykum. Men Imatov Adilbekman. 2013 yili 25 oktyabrda tug'ildim. Men 2020 yili 1-chi klassga keldim. Men muallimim Uzoqova Shayda bo'l. U menga 1-chi klassdan boshlab suzuvni, yozuvni o'rgatdi. Men ko'p klassga kelgan kezimda ko'p do'stlar orttirdim. Mening bilim bergan ustozimga rahmat. Assalomu alaykum. Men Baltavayeva Jasminaman. Men 2013 yilman. Men maktabga 2013 yilman. 2020 birinchi klassga keldim. Meni o'qitgan muallimim Uzoqova Shayda bo'l. Yaxshi o'rgatdi, aql berdi, tartib berdi. Men ham do'stlar attirdim. Siz o'rgatdi. Muallimga ko'p-ko'p rahmatlar aytaman. Assalomu alaykum. Mening do'stlarim, men 1-chi klassga 2020 yil keldim. Meni o'rgatgan ustozimga ko'p-ko'p rahmat. Uning oti Uzoqova Shayda bo'l. Men ustozimga ko'p-ko'p rahmatlar aytaman. Sababi yozuvni ko'paytirdi, o'rgatgani. Ham men ko'p do'stlarni orttirdim. Mening do'stlarimning oti Do'stlarim 11, 4 qiz, 7 bola. Men do'stlarim bilan tatu, yaxshi nolamiz, izohlarni chiqaramiz. Mening familiyam Kengsayev Sinetbay. Mening klassim yaxshi. 11 bola. Men klassim bilan nolaman. Maqtanaman. Assalomu alaykum. Men Qadirbergenova Aydana 2023 yili 1-chi klassga qalam qo'ydim. Mening ustozim Uzoqova Shayda bo'l. Meni yaxshi kutib oldi. Yozuvni, ko'paytirdi, bo'ldi, o'rgatdi. Көп достар арттырдым. Менің классымда 11 оқушы бар. 7 бала, 4 қыз. Менің ұстазыма көп-көп рахмет. Ассалому алейкум хәммеге, достарыма. Менің атым Дәуран, фамилиям Мұратбаев. Мен 2020 жыл 1-ші классқа бардым. Мені ол жерде ұстазым Ұзақова Шайдағым ұстазымыз күтіп алды. Ұстазымыз біздерге сүзілді, көбейтілді, бөлілді, жазылды, оқуды үйретті. Мен ұстазыма көп-көп рахметлер айтаман. Ассаламу алейкум. Мен Үсенбаева Гүлдана. 2013 жылы 21 март күні туылдым. Мен оқуға 2020 жылы 1 сентябрьде келдім. Мен оқуға келген кезімде менің достарым көп еді. Менің достарым жүрі ақылы, білімлі. Менің мұғалімім ең бірінші оқуға келген күнімде жазуды, сызуды, оқуды үйретті. Мен мұғалімне мінеттарман, һәм мұғалімне рахметлер айтаман.
Ассаламу алейкум, құрметті достар. Бүгін менің атым Азамат. Мен Кәттай Азамат. Мен мектепке 2020 жылы оқуға келдім. Менің достарым 11, 4 қыз, 7 бала. Мұғалімім Шайдагүл. Үш күн оқуды, жасыруды, бөлуді, көбейтуді үйретті. Мен ұстазыма көп-көп рахмет. Ассаламу алейкум, менің атым Тұрғанбаев Әзізбек. Мен 2013 жылы 29 октябрьде туылдым. 2020 жылы 1 сентябрьде мектепке келдім. Біздерді мектепте Ұзақова Шайдагүл апамыз күтіп алды. Біздерге көбейтуді, бөлуді, ақыл, насихатларды үйретті. Біздер жазуды үйретті. Біздер мұғалімімізді. Біздерге көп мұғалім білім береді. Ассаламу алейкум, менің атым Жасырбек, фамилиям Сәдәттенов. Мен осы мектепке 2020 жыл келдім. Бір мектепке келген кезімде мені Ұзақова Шайдагүл күтіп алды. Бұл мұғалімміз біздерді бірінші жастан бастап оқытты, жазуды, әріпті, сызуды үйретті, математикалардан есеп шешулерді үйретті. Мен мұғаліме көп-көп рахмет айтамын. Жұмыстарына табыс тілеймін. Ассаламу алейкум, Амбеге. Менің атым Жахангер, фамилиям Оразбаев. Мен 2013 жылы 18 ноябрь күні туылдым. Мен 2020 жылы 1-ші класқа бардым. Мені Ұзақова Шайдагүл мұғалімімз күтіп алды. Мұғалімімз көп білімдер, әм тәрбиялар бөлі көбейті, әм сызуларды үйретті. Мен мұғалімімі көп-көп рахметті айтаман. Жан сәулесін бәршемізге тарата, нұрлы үмітін жүрегіне қарата. Ақпейіл әм құрметімізді көрсетер, оқушыларды шақырайық ортаға. Мархама, 4-ші класс оқушыларын ортамызға бұра кетеміз. Айлан. Шәкіртлерім, бұдан да толай бергей білімлерің. 11 жыл білім алып ұстазлардан етің абат, күл жайнатың ауыл елің. Ассаламу алейкум, әзіз меймандар, әдәулі ата-аналар, құрметті ұстазлар. Бахардың пайызлы бір күнінде сіздерменен қуаншылы күнімізде дидарласып тұрғанымыздан жүдә қуаншылымыз. Міне, Алтын Ұя ана мектебімізге дәслеп қадем қойғанымызға да 4 жыл болыпты. Кеше ғана сумкаларымызды зорға көтеріп, мектеп босағасын атлаған едіңіз. Осы 4 жыл дауамында баслауыш тәлім тикарғы білімге ие болдыңыз. Әдеп ұқырамлық бұлағына нәр алдыңыз. Ой өрсіңіз кеңейіп, өз түсініклеріңізге ие болдыңыз деп айталаман. Енді міне сауатыңызды ашып, білім тикары болған баслауыш пенен қошласып, орта буын қатарына қосылғалы тұрсыз. Міне ұсындай ажайып кешемізді
Байрам кешемизди ашып берүү үчүн сөздү мектебибиздин директору Бегизат апа Жаксымуратовага беребиз. Алейкум, урматтуу ата-аналар, окуучуларым һәм устаздар. Мен бүгүн мектебибизге кош сүйүклүү баслауыш атамасында бүгүнкү байрам кечесин өткөрүп атырмыз. Һәммеңизди бүгүнкү байрам менен чын жүрөктөн кутлайм. Силерге мына 4-нчү класс окуучуларыма бекем денсаулык, ата-аналарыңыздын алдында адал кызмет этип, бактылуу ул кыз болуп жетишүүгө тилектештик билдиремин. Һәм де 1-нчү класста мына колуна ручка сатып, устазы Узакова Шайда апаңызга да жумуштарында табыс, һәм миңизге куш кубат, ушул байрамдан байрамга жетишип жүрө бергейсиз. Бүгүн эндеги эртең 25-нчү май күнү бүткүл Өзбекстан бойлоп 9000 асан мектеп лерде үлкен байрам өткөрүлүп атыр. 723 мектепте Карабастан боюнча ушундай бүткөрүү кечелери өткөрүлөт. Һәммеңизди кеатырган һәм бүгүнкү байрам менен чын жүрөктөн кутлайм. Мас болуп ата-анаңыздын алдында ойноп күлүп жүрө бергейсиз. Албет, мына окуучуларыбызды куттуктоо үчүн мектебибиздин үлкен ага окутуучусу Мурат агага берем сөздү. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, урматтуу окуучулар, устаздар. Жамааттын үлкөн кишилери, андайча мына директорубуз айткандай, алдымызда мына кеше бир кадем басмаган мектеп окуучуларыбыз бүгүн не кылды? Орто буунга өтүп аткан экен. Ылайым булардын жаштарына жаш кошулсун. Мына өсүп аткан ата-аналары келип отуруптур. Ошо ата-аналарына үлкөн-үлкөн рахметтер айтабыз. Себеби буларды эртеңки күнүбүздө мына 11-нчү класс эртең бир 2 күндөн жыгылады. 11-нчү классларыбыз күтүү болот. Солардай буларга ажакаларынын, ажакаларынын излерин берсин. Үлкөн өмүрүңүз деген кадемлери жакшы болсун. Мына сонун менен бирге буларды өсүп аткан, тарбиялап аткан өздөрүңүздүн окуучу кызларыбыз, балдарыбыз бар, соларга да өздөрүңүздүн жумуштарында күч кубат табышыңар тилейбиз. Жакшы күндөрдө эмне кыл дейбиз, жолубузда жылга жакшы күндөрдө ушурашып, ошо ата-аналар менен ден соолукта, ауыз бешикте ушураша берейик. Рахмет кызларыбыз. Ассалому алейкум, урматтуу устаздар һәм ата-аналар, азиз окуучулар. Мінекей бүгін қош бол баслауыш класс кешесіне қош келіпсіз. Бәшеңізді бүгінгі байрамлар менен шын кеулімізден құтықлаймыз. Сіздерге бейбаха денсаулық, жұмысларыңызда табыс, шаңырақларыңызға берекет һәм күш қуат деп тілеп қалушы. Өтінші қалып ұзақтарымен! Тілеп сөйлеп күмсен, таңалап шыға үнімсен, тірішіліктің анасы жарқыраған күмсен. Тілеп келген қамысан, жанамыз қамысан, қот берген бойыма біліп тұтын қамысан. Үнім келет сәңімсен, қапшық-қапшық тәрімсен, кешішін да азаймас, тасылынған кәрімсен. Білен соны өшпейді, үйге қызын істейді, сұрмысын да көрдім мен сенсіз күнім кешпейді. Білем хасыл тозбаған, еш бақытта азбаған, білім бізді кіш еде таяғы қайсаған. Терең білім алғалы, толтырды мен ортаны, көтерілді мәртебем, білімім сен арқылы. Барар жерге барамаған, даңғым көпке тараған, жұмсамасам сені мен, обалыңа қаламан. Білім ұшат қанатым, оңға басты талабым, білім менен таңға да абат болар ұятым. Я савлен ел келіншегі отан сүйі атаның, өлтірді ол тербөлтенен көт, сен көт нұрым оған бола. Кітап білем қанадеген халқымыздың банағы, жолда сол кітап білем бала кітап ұшаттығы. Үйе дітпе рәхат жоқ, үйе дітпе арзулар күш, менеттің нәттірлерігі бары жерде табылар. Әзап қана кітапларын күті оқып патасынан кітап керек, ертең жарын және сенден бастығанда. Үлкейді деп налымаңыз жасымыз, ағады деп қапаланбаңыз жасымыз, бұның бәрі ұлылықтың нышаны, алдында үйлі біздің басымыз. Қиялмасаң жамлы деп көзіміз, ойламасаң күлі деп өзіміз, міншен шәпетілген сұлу шырайы, нұрлап тұрған көз боламыз өзіміз. Күлімеген тыңларға іс салдыңыз, ең кейін кәсті таңап алдыңыз, білім бұлағына қандырып бізді бұғырмет құшағында мәңгі қалдыңыз. Шылу дидарыңыз бәр даңдай, ұшыл жүреңіз жаңған жаңдай, анамыз әмудің тоғыландай, қанатты қосыған түрсіздіздар. Қарды зенделеп, білім бағына баслаймыз, өмірді нұрлы жаңына, мүлі жүресіген кем құшағына, жайып, дүниесіз түрсіздіздар. Білімнің бағына бүлбүлдей серіп, өмір ағысына туған қайнап, аш аспанында құйыштай еліп, жүрекке құйылған нұрсыздіздар. Өмір әлеп есен ұсынған үстей, біздер минеттарымыз мұдамыз
бізге жайнаған жұлдызда жүрегімізге мәңгі ядымызда барсыз ұстазлар. Сәлем ана мектебім білім бұлағы. Сәлем ұстазлар, сіз әскери қырағы атыңыз жүректе мәңгі тұрады. Қатадан жауынген нәрсіз ұстазлар. Рахмет. Мектеп босағасына дәстеп қадем қойғаныңызда, ұстазыңыз сізді мейірбанлық пенен күтіп алды. Қолыңыздан ұслап, білімлер әлеміне алып кірді, оқуды, жазуды үйретті. Ұстаз Заныш Пансаң, мүсілі пайғамбар. Ұстазға тең кәсіп қане қайда бар? Бейміннет оқытып, елін ұл қызын, бейғарез жұртым деп жүрген ұстазлар. Ендігі нәубет оқушылардың атқаруында қор. Бірінші мұғалімім. Бізге тәлім білім берген, бәрімізді жақсы көрген, өзі ақылға төреген. Мұғалімім ұстазым, мұғалімім ұстазым. Өлмен деймін сізді баға бөлемесін, ауызаға сізді жақсы болыңыз. Thank you.
жақсы шықты. Hoşumetle kurmayınız lan, okumuşlar ne olur? Ha? Oyunlarını koy. Selam.
Спасибо.
Thank you.
Ассаламу алейкум, құрметті мұғалімдер, ұстаздар, ата-аналар, әзіз оқушылар. Міне бүгін біздің 8-ші мектепте мына бастауыш кластар келіп жатқан екен, құдайым. Осы балаларымыз бір үлкен оқушылар келіп, осы мектебімізге қайта орала берсін. Мына тәрбие берген, мына аны үйретіп, аузына сарысы кетпеген балаларды құшағына алып, осы дәрежеге әкелген мына Шайда ұстазына көп-көп рахметтерімізді айтамыз. Басқада мұғалімдер, мына мектеп жәмәтіне, әмесіне рахметтер айтамыз. Құдайым, мектебіміз бұдан бетер бәлендей берсін. Әмі оқушылар үшеден бір келіп, үлкен оқуларды оқып, осы мектебімізге қайта ұстаз болып, келуіне тілектеспіз. Рахмет көп-көп сіздерге де ұстаздар айтып, оқытып, осы дәрежеге, әр үйдің еркесін осы дәрежеге әкелген үшін мың-мың рахмет айтамыз сіздерге. Шайдаға да рахмет, осы дәрежеге әкеліп, оқытып, шоқтып, ендігі жағында осындай бір үлкен бір мәртебелі оқуларға кіруіне де жәрдем береді. Құдай қаласа, бір жақсы оқуларды оқып, үлкен кең бір не болуына тілектеспіз. Рахмет сіздерге де. Кешесіне келіп отыр екеніз, келгендеріңізге мың рахмет. Осы балаларымыз, құдай қаласа,
төртінші класс бітіріп жатырмын. Енді 5-ші класқа кіреді. Сол мектебімізді жақсы тамамдап, бір жоғары оқу орнына кірген күндерімде ұсындай болып, сіздің қуанышың болсын сізге келесін. Һәм мен сізге тілегім, Құдайым шарафаңызға береке, өзіңізге күш қуат, ауызбіршілік тілеймін. Ұстаздарға жақсы табыстар тілеймін. Еш уақытта шаршамағайсыз. Осындай келіп жатқан балаларымызды келешектерін парлақ етіп, Құдайым сондай жоғары оқуларға күніне жәрдем беріп, сол дәрежеге жеткерендерін құттықтаймын. Мың мың рахмет ата аналар сіздерге де, ұстаздар сіздерге де, мектебіміздің директорына рахмет, мектебіміздің құсы болып отырды, осы дәрежеге әкеліп жатырды ауызбіршілігінен. Рахмет айтамын ұстаздарға да, директорымызға да, бәршеңізге рахмет. Құрметті ата-аналар һәм ұстаздар, мен біріншіден мен тәрбиелеген рахмет айтамын, шаршамаң. Мәс болып сол байрамдарда сонда сіздердің ойын күлкілеріңізді тамашалап, ата-аналарымыз сіздердің қуанышты күлкілеріңізді көре берсін. Ұстаздардың ата-аналарының айтқанындай, сіздер де жоғары оқу орнына бюджетке кіріп кеткенсіз. Кеше ғана біздердің қазір 11-ші кластың оқушылары, бір оқушымыз Корея университетіне кіріп отыр, сертификатын алды кеше. 7 оқушымыз кеше Россияның университетіне кіріп отыр. Бүгін сол түсінік жұмысын алып баруға шақырды. Қазір 8 оқушымыз кіріп тұрды Құдай қаласа. Құдайым бюджет болып, енді ата-ана жәрдем етемін десе Құдай қаласа студент болады. Ол тұрды, тек ата-анадан жәрдем керек. Ондайға мүмкіншілік жетпеген мектептеріміз бар районда. 400-дей оқушыдан 80 оқушы кірген, ішінде біздің мектебіміздің оқушылары да бар. Көз тимесін. Құдайым жетістіктеріңізді алдыңыз болсын. Енді мынау бірінші ата-аналарға жазылған мектебіміз атынан ең жауапкер ата-ана. Мектебіміздің 4-ші класс оқушысы Мұратбаев Дәуран Ақылбаевтың анасы Өтемісова Жәмила. Қарай жүр. Сүйінбаева Гүлдана Бақадыровна. Шетназарова Таня. Бар ма? Садаттин Жасурбек. Баймұратова Нұржамал. Тамақ жеп отыр. Шапалақ. Иматов Әділбек Мұзабекович, Әлімбек Мұзабекович. Қарап. Қадырбергенова Айдана Ержановна, Меңдібаева Құралай, білімлі қыз ата-анасы. Тұрғанбаев Әзізбек Ис. Елбрусович, Ержанова Насиба, білімді оқушы ата-анасы. Оразбаев Жахангер Бақтыбаевич, білімді оқушы ата-анасы. Баймұратова Гүлмира. Мамұратова. Қарай жүр. Білімді қыз ата-анасы Әденова Насима. Кенесбаев Сүндетбай Даниярович. Білімді оқушы ата-анасы Исмайлова Мінайхан. Балтабаева Жасмина Замаддиновна, білімді қыз ата-анасы Матмұратова Алтынай. Қара. Сәтбаев Азамат Махамбетович, ең жауапкер ата-ана Жаналиева Замира.
Айрықша бақаларға үлгергені үшін 4-ші класс оқушысы Мұратбаев Дәурен Хүрмет жарлығымен сыйланады. Баландал. Анағана берді бірін ашық. Құрамбай Азизбек. Ақ сенің ұшқында күйген, жанан ей, ей жанан.
Ah!
Assalomu alaykum ustozlar ham maktab jamoati. Mineki bugun sizlarning balamsizning son qo'ng'iroq kechasini yig'ilgan ekansiz. Eng avvalo birinchi Shayda opa sizga ko'p-ko'p rahmat. Siz birinchi klasdan borib, harfda o'rgatib bilim bergan uchun sizga ko'p-ko'p minnatdorman. Assalomu alaykum hurmatli ustozlar ham ota-onalar, aziz balajonlar. Mine bugungi 8-ші мектебімізде міне соңғы қоңырау балаларымыз бітіріп жатыр 4-ші класты. Балаларымыздың мәртебесі бәлент болсын. Оқуларда бұдан бетер өрлей берсін. Міне ұсыларды аузынан сарсы кетпей жатқан кезде 1-ші класқа бауырына басып алып оқытқан неке ұстазы Шайдаға мың-мың рахмет айтамыз. Балаларымыз Құда қалесе бұдан бетер өрлеп, үлкен оқуларды бітіріп, қайтып айланып осы мектептерге бір ұстаз болып білім алып, білім беретін болып келген Құдайым. Мына ұстазларға, мектебіміздің жәмәтіне, әмесіне көп-көп рахмет айтамыз. Мына балаларымыз бір Құдайым бір жақсы, мәртебелі кім оқытты, Шайда оқытқан, осы 8-ші мектептен шыққан мұғалім деп, мұғалім болып осы мектепке қайта оралып, жақсы бір білім беретін қанеге болып жетсе берсін. Көп-көп рахмет. Ассаламу алейкум. Міне бүгін балаларымыздың бітіру кешесіне жиналып отырмыз. Құдайым мына білім берген бірінші қолына ручка ұстатқан, А әріпін үйреткен ұстазы Шайда апаға рахметіміз шексіз, сол минеттарымыз. Құдайым сол мына оқытқан оқушылары бір мәртебелі оқушылар болсын, жоғары оқу орларына кіріп кетсін, бастауыш класты бітіріп жоғары класслары қадем басып жатыр, басқан қадемдері құтлы болсын. Мына жиналып жатқан ата-аналарға, ұстаздарға рахмет көп-көп. Не, ассаламу алейкум, сол ата-аналар, ұстазлар, не 8-ші мектепте бүгін соң қоңырау болып жатқан екен. Кешесі дайым сол оң болсын. Сол мінекей Шайда апамызға сол рахмет. Сол әріптен үйреткен. Сол әмеге амалық тілеймін. Ассаламу алейкум, құрметті ата-аналар, ұстазлар. Бүгінгі байрам оң болсын әмеңізге. Бітіріп жатқан балалар үлкен нелерге оқи берсін. Не алдымыз? Ұстазына рахмет, Шайда апа, оқытып не қылдың. Ендігі жағында сол жақсы оқуларға кіріп не ала берсін, оқи берсін. Рахмет. Құрметті ата-аналар, құрметті ұстазы, бітіруші нелерге оң болсын. Қалған жағында да енді үлкен оқуларға оқып,
Осы мектепке де мұғалім болып келе бергенсіз. Мына ұстазына да ахарты үйретіп, ұшпослауды үйреткеніңіз үшін сізге де рахмет. Қалған жағында да жұмыстарыңызға табыс. Осындай начальник класыларды оқытып, мектебімізге қайтадан шаршамауыңызды тілеймін. Амин, рахмет. Міне бүгін байрам кешесіне жиналған ата-аналар, сонда байрамымыз жақсы өтсін, сонда тәлім берген ұстазына рахметлерім шексіз. Сол үлкейгенде де үлкен оқуларға кіріп, сол мектепте жақсы оқысын. Сол сізге рахметім шексіз, байрам жақсы өтсін. Міне, ассаламу алейкум, ұстазлар, ата-аналар, оқушылар, бүгін 8-ші мектебімізде бітіру кеші соңғы қоңырау болып өтіп жатыр. Сол кешеміз оң болсын, мына ахаровты үйреткен ұстазымызға мың рахмет, минеттарымыз. Мына келешекте сол жігіт қыздарымыз белгілі ілімді қыздар болып жетілсін. Айналар, хамиде, ассаламу алейкум. Бүгінгі бітіру кешесіне жиналған мұналар. Баршаңызды бүгінгі бітіру кешесімен шын жүректен құттықтаймын. Міне бүгін өзім өсіп үлкейген, өзім білім алған мектепте сіңлім бітіріп жатыпты. Әулемді шайдапқа сізге үлкен рахмет айтамын. Сіңлімді бастауыш класта оқытқаның үшін, міне сіңлім жоғары класқа табысы өтіп жатыпты. Осы уақытқа шейін оның білім алуына үлкен үлесіңізді қосқаның үшін сізге үлкен миннеттаршылық білдіремін. Жұмыста да шаршамаған осындай кішкентай оқушыларыңызды үлкен жоғары класстарға өткізуде машақатлы жұмыстарыңызды сізге табыстар тілеп қаламын.